Армысыңдар құрметті көрермен, сіздермен бірге Асем және өмір құпиясы арнасында жаңа авторлық әңгіме. 987 жылдың қазан айының сол бір кешінде үйдің ауласына кіре бергенімде тұла бойымды мұздатып, көзімді қаралтқан бір көрініске тап болдым. Қарындасым Акерке сулы асфальттың үстінде тізерлеп тұр екен, ал оны 4 жігіт дәл бір бөріде қоршап алыпты. Қарындасының бет-аузы қан жоса, мұрнынан аққан қан тоқтамай тұр, бірақ ол тіпті жылап та жатқан жоқ. Қарсыласудан әбден шаршаған адамша жансыз жанарымен жерге шұқшып қалыпты. Мен ол кезде 22 жаста едім. Иығымда 2 жылдық теңіз жаяу әскерінің тәжірибесі, Қаратас атты айлақты қаладағы қатал дайындық, қоян қолтық ұрыс пен аналарға айтылмайтын талай қиындықтар қалған болатын. Мен адамның сүйегін жалаң қолмен сындыруды, небәрі 2 секундтың ішінде жауды қимылсыз қалдыруды, суық пен аштыққа, жан төзгісіз ауырсынуға шыдауды үйренгенмін. Бірақ қарындасының тізерлеп тұрғанын көрген сол сәтте, маған үйреткен барлық әскери өнердің осы бір сәт үшін дайындық болғанын түсіндім. Егер бұл оқиға сіздерге ұнаса, арнаға жазылып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сонымен бастадық. Теміржол бекетінің иісі, қызметтен елге оралғанда ең бірінші болып миыңа соғатын нәрсе. Бұл кітаптарда суреттейтін мерекелік иіс емес. Жоқ, бұл жерден көмірдің, арзан темекінің және кеңестік бекеттердің бетон қабырғасына мәңгілікке сіңіп қалған әлге бір қышқыл дәм шығады. Бұл иіс сенің өз шаңырағына оралғанымды паш етеді. 987 жылдың қазан айы. Мен Бозқараған облысындағы кішігірім Күміспел қаласының бекетіне тоқтаған пойыздан секіріп түстім. Осыдан 2 жыл бұрын мен бұл жерден 18 жасар, арық, құлағы қалқиған, анасының рюкзагына салып берген бауырсақтарын құшақтаған бала болып кетіп едім. Ал енді мүлде басқа адам болып оралдым. Салмағым 84 келі, желкем қырылған, қолдарым темірді иетіндей қарулы. Әскер мені сүйегіме дейін өзгертті. Мені ешкім қарсы алмады. Анама келетінімді жазғанмын, бірақ нақты күнін айтпадым. Тосын сый жасағым келді. Сөмкемді арқалап, бекет алаңына шықтым. Бәр баяғыша. Су сататын дүңгішек, бояуы оңған аялдама, сәкіде отырған кемпірлер. 2 жыл өтіп кетсе де мұнда уақыт тоқтап қалғандай. Үйге дейін жаяу жүруді ұйғарбын. Қала орталығы арқылы 3 шақырымдай жер. Әскери киім кимеген адамдарды көріп, қарапайым өмірдің ауасымен тыныстағым келді. Бір түрлі сезім екен. Көшеде келе жатсанда аяғын әскери тәртіппен нық-нық басады. 2 жылдық әдетті бірден қоя алмайсың. Қала өз тіршілігімен әлек. Зауыттан қайтқан жұмысшылар, сөмкелерін асырған әйелдер, алаңқайда доп қуған балалар. Бейбіт өмір. Мен іштей күлімсіреп, анамның қалай қуанатынын, Ақеркенің мойныма асылатынын елестеттім. Ол маған әр апта сайын жеттеріне сурет салған ұзақ хаттар жазатын. Ол биыл 18 жасқа толды. Тігін шеберханасына жұмысқа тұрып, өмірі енді ғана басталған еді. Бірақ мен Еңбек көшесіндегі 12-ші үйдің ауласына жақындағанда ішім бір нәрсені сезгендей болды. Оны сөзбен түсіндіру қиын. Бұл әскерде қалыптасқан түйсік, ішкі сезім. Әлде бір бөлмеге кіргенде тыныштықтың немесе ауаның өзгеше екенін сезіп қалатын қасиет. 2-ші қабаттағы пәтеріміздің терезелері қараңғы еді. Ешқандай жарық та, қозғалыс та байқалмайды. Сатымен жоғары көтеріліп, қоңырауды бастым, тыныштық. Есікті қақтым, жауап жоқ. Анам хатпен бірге салып жіберген қосалқы кілтті алып, есікті аштым. Үй іші бос екен. Бірақ жай ғана бос емес. Көңілге қаяу түсіретіндей бір оғаштық бар. Дәлізде таза емес ауаның иісі сезіледі. Ас үйдегі жуғышта жуылмаған ыдыстар жатыр. Анамның бөлмесі жинаулы болғанмен, күндізгі уақыт болса да перделер жабық. Ал Ақеркенің бөлмесінің астан-кестеңі шығып жатыр. Киімдері шашылған, айнасы сынған. Қабырғадағы суреттері жыртылған. Ас үйге отырып, темекі тұтаттым да күте бастадым. 1 сағаттан соң көршіміз Бибігүл апай келді. Ол 1-ші қабатта тұратын, бүкіл ауланың жаңалығын біліп отыратын пысық әйел еді. Мені ашық есіктен көріп, жағасын ұстады. Ерсұлтан қарағым, оралдың ба?
Аллау әкбар, қандай дәу болып кеткенсің? Анан таңға дейін түнгі аусында болады. Ал Ақерке? Ол сөзін аяқтамай көзін тайдырды. Ақеркеге не болды? Деп сұрадым мен. Бибігүл апай күрсініп қарсы алдыма отырды да дауысын бәсеңдетіп сөйлей бастады. Ерсұлтан балам, мұнда сұмдық болып жатыр. Қарындасыңды бұрынғы жігіті жайына қалдырмай жүр. Дәулет деген, анау зауыт басшысының ұлы. Біраз уақыт сөйлесіп, кейін Ақерке онымен араласуды қойған еді. Енді ол достарын жинап алып, қарындасыңды бүкіл қала бойынша мазалап, ұрып-соғып, қорлап жүр. Анаң сақшыларға да барды, бірақ олар бұл жастардың өз арасындағы шаруасы, өздерін шешіндер деп ат-тонын ала қашады. Оның әкесі үлкен бастық. Қаланың жартысы соның қол астында жұмыс істейді. Кім оған қарсы сөз айта алсын? Мен темекіні сөндірдім. Ішімде бір суық тыныштық орнады. Бұл маңызды тапсырманың алдында сезімдерім өшіп, тек суық есеп қалатын сәттегідей сезім. Бұл қашан басталды? Жаздан бері, 5 айдай болды. Ақерке басында шыдап жүрді, кейін жұмысына шығып кетті. Ол оңбағаған жұмысына барып та айғай-шу шығаратын көрінеді. Қазір үйден шығудан қалды. Тек дүкенге ғана барады. Анаң қатты уайымдап жүдеп кетті, ұйқыдан қалды. Мен үнсіз орнымнан тұрып терезеге жақындадым. Төменде аула қаңырап бос тұр. Көше шамы желмен тербеліп, қабырғаға қорқынышты көлеңкелер түсіреді. Мен Бибігүл апайға ештеңе демедім. Тек алғыс айтып, оны шығарып салдым. Сосын ас үйдегі жарықты өшіріп, қараңғыда күте бастадым. Ол түн ортасында оралды. Кілттің құлыпқа тиіп, ұзақ әрі сенімсіз шұқылағанын естідім. Сосын есік ашылып, дәлізде абайлап басқан дыбыс та шықты. Өз үйінде орша дыбыссыз жүруге дағдыланған адамның қадамдары. Мен ас үйдің жарығын жағып жібердім. Ақерке шыңғырып жіберіп, қабырғаға қарай шегіншектеді де, бетім қолмен басты. Бұл ұдайы соққы көріп жүрген адамның еріксіз әрекеті еді. Ақерке, бұл менмін, Ерсұлтанмын. Ол қолын түсіріп, маған дәл бір аруақты көргенде қарап қалды. 1, 2, 3 секунд өткенде еріндері дірілдеп, кеудеме басын қойып, еңіреп қоя берді. Үнсіз жылады. Тек иықтары селкілдеп жатты. Мен оны құшақтадым да, оның тым арықтап кеткенін сездім. Жеңіл жидесінің астынан сүйектері білініп, бұғанасы шығып тұр. 18 жасар бойжеткен болса да, түрі 30-дағы әйел сияқты мүсәпір күйде. Мен оны еппен өзімен алыстатып, бетіне қарадым. Сол жақ көзінің асты көгеріп, сарғайып барады. Ерні жарылып, қабышақтанып кетіпті. Мойнында біреу қылқындырғандай қызыл іздер бар. Қолдары майда, тырнақ іздеріне толы. Кім деп сұрадым, бірақ іште бәрін біліп тұр. Ол басын шайқап, теріс бұрылды. Ерсұлтан, өтінем, қойшы бұған араласпаш. Кім, Ақерке? Ол ұзақ үнсіз қалды. Біз ас үйде отырдық. Мен шай демдеп алдына қойдым. Ол алақанымен ыстық кесені қысып, үстелге тесіле қарады. Содан кейін бәрін бір келкі дауыспен бейне бір жат біреудің хикаясын айтып жатқандай баяндады. Дәулет. Көктемнен бері араласып жүрдік. Басында бәрі жақсы еді, гүл сыйлап, киноға апаратын. Кейін оның жан ауру екенін түсіндім. Әр қадамымды аңдып, кіммен сөйлескенімді, қайда барғанымды, неге күлгенімді қадағалап, тіпті қара бағанадан қызғанатын болды. Алғаш рет маусым айында қол көтерді. Кездесуге 10 минут кешіккенім үшін. Ештеңе деместен бетімнен осып жіберді де, артынша кешірім сұрап, жылап, алдында тісерлеп тұрып алды. Ол шәйінен бір ұрттады. Мен онымен қоштастым. Енді маған жолама дедім. Сонымен бәрі бітті деп ойлағанмын. Бірақ нағыз тозақ сол кезде басталды. Дәулет бұл шешімге көнбеді. Ол Ақеркенің жұмыс істейтін жеріне келіп, шеберхананың алдында аңдитын болды. Бірде тіпті ішке баса көктеп кіріп, айғай шығарып, үстелдерді төңкеріп тастады. Басшылық, не жігітіммен шешіс, не жұмыстан кет деді. Ақерке жұмыстан шықты. Бірақ жағдай одан сайын ушыға түсті. Дәулеттің қасында өзі сияқты 3 серігі бар еді. Шәукен, шірік атанған, көздері ойнақшып тұратын арам ниетті біреу. Бетбол,
спорт мектебінен қатыгездігі үшін шығарылған дәу мысыз балуан. Және Мерей, қолынан фотоқұралы түспейтін айлакер қу. Кешкісін олар Ақеркенің өмірін азапқа айналдырды. Кіреберісте аңдып, соңынан еріп, балағат сөздер айтып, киімнен тартқылайтын. Мерей мұның бәрін қорлау үшін суретке түсіріп алатын. Кейін сол суреттерді балағат сөздер жазып, пошта жәшігіне салып кететін. Бірде оны төртеуі жабылып таса жерге сүйреп апарып, аяусыз ұрып соқты. Дәулет бетіне түкіріп: «Сен менікісің, ұқтың ба? Мен еркінсің демейші, ешқандай сақшы саған көмектесе алмайды» деді. Және оның айтқаны шындыққа айналды. Ақерке сақшыларға барды. Кезекші арызын жазып алып, 2 күннен кейін: «Арызым жоғалып кетті, қайта жаз» деді. Қайта жазды. Бұл жолы аудандық сақшы Дәулетті шақырды. Ол әкесімен бірге келді. Әкесі Ғани үлкен зауыттың басшысы, жергілікті кеңестің депутаты. Қаланың жартысы соған қарап отырған адам. 1 сағаттан соң сақшы Ақеркеге қоңырау шалып: «Мәселе шешілді, шағым жоқ, іс жабылды» деді. Анам жоғары жаққа арыз жазды. Оны сақшыларға жіберді. Олар аудандыққа жіберді. Аудандық сақшы қоңырау шалып: «Шағымданбаңыз, әйтпесе жаман болады» деп ескертті. Ақерке мұның бәрін ешқандай сезімсіз, есеп беріп тұрғандай жайбарақат баяндады. Оның осы салқын қандылығы маған айғайынан да қорқынышты көрінді. Мен бәрін тыңдап, есімдерін, мекенжайларын, әдеттерін ойыма тоқып алдым. Дәулет қайда тұрады, достары қайда жиналады, қарындасымды қай жерде аңдайды, бәрін барлауда жүргенде жазып алдым. Ақерке менің түрімді көріп, қолымнан ұстады. «Ерсұлтан, өтінемін, араласпашы. Олардың кім екенін білмейсің. Дәулеттің әкесі сені түрмеге жаптырып тастайды, түсінесің бе? Ештеңе істемеші». Мен оның қолын өз алақаныма алдым. «Ақерке, жатып кемал, бәрі жақсы болады». Ол маған ұзақ қарап тұрды да өлмесіне кетті. Ал мен қараңғыда қала бердім. Бәрі жақсы болады. Бұл қарындасым айтқан сөзім еді. Ал ішімнен әрқайсысы өз жазасын алады деп серт бердім. 3 күн бойы ештеңе істемедім, мүлдем. Қуаныштан жылаған анамды құшақтап, сорпасын ішіп, көшеде қыдырып, көшверге күлімсіреп жүрдім. Елге оралған бақытты жауынгер сияқты көріндім. Бірақ ішімдегі тетік сол алғашқы түнде-ақ іске қосылған болатын. Әскерде бізді алдымен жауды зертте, оның әдеттерін, әлсіз тұстарын, бағытын біл. Тек содан кейін ғана соққы бер деп үйретті. Мен Дәулеттен бастадым. Оның толық есімі Дәулет Ғаниұлы. Жасы 23-те. Зауыт басшысының жалғыз ұлы. Әскерге бармаған. Әкесі денсаулығын сылтауратып алып қалған. Бірақ денсаулығы аттай. Бойы 185 сантиметр. Қарулы, спортпен шұғылданған. Жертөледегі залда каратемен айналысады. Өзін нағыз жауынгер санайды. Әкесінің кәсіпорнында жайлы жерде істейді. Ештеңе істемей-ақ жалақы алады. Жеке пәтері бар. Азаттық көшесіндегі жаңа үйден әкесі алып берген. Әкесінің сәнді көлігімен жүреді. Шетелдік киім киеді. Қымбат темекі шегеді. Біздің қалашықтың патшасы іспетті. Оның сыбайластары төмендеп еді. Шәукен Шірік, 21 жаста. Тістері мен мінезіне қарай осылай аталып кеткен. Еш жерде істемейді. Ішімдікке салынған. Қала шетіндегі ескі үйде анасымен тұрады. Табиғатынан қорқақ. Бірақ Дәулеттің қасында өзін батыр сезінеді. Бүкіл лас жұмысты сол істейді. Ақеркені аңдиды, суреттерді тастайды, қоқан-лоқы хаттар жазады. Бетбол, 24 жаста. Бұрынғы еркін күрес балуаны. Тұлғасы таудай, бірақ санасы таяз. Жаттығу кезінде қарсыласының омыртқасын сындырып, спорт мектебінен қуылған. Содан бері қоймада жүк тасушы. Және қаладағы жалғыз мейрамханада күзетші болып істейтін. Қатыгез. Бірақ іс-әрекеті алдын ала белгілі. Ақылы жоқ қарақыш. Мерей, 20 жаста. Ең жеркеніштісі осы. Бойы аласа, арық, түлкі мұрынды. Еш жерде істемейді. Тәтесінің үйінде тұрады. Қолынан фотоқұралы түспейді. Ақеркені қорлаған сәттерін суретке түсіріп, пошта жәшігіне сасық жазулармен тастап кететін де осы. Арандық оның жалғыз таланты.
Осының бәрін мен 3 күннің ішінде анықтадым. Көшелерді аралап, ешкімде білдіртпей адамдармен сөйлестім. Жұмысшылар жиналатын асханаға барып, Дәулет пен оның әкесі туралы естідім. Шәукеннің үйінің алдындағы кемпірлермен тілдестім. Олар оның ішкілікке қашан салынатынына дейін жайып салды. Мейрамхананың алдында отырып, Бекболдың қимылын бақыладым. Мерейдің тәтесінің үйінің қасынан өтіп, барлаудағыдай миымда карта сыздым. Кім, қайда, қашан, кіммен, бағыттары, әдеттері, әлсіз тұстары. Дәулет өзіне тым сенімді, жазасыз қалуға үйренген. Оның әлсіздігі әкесінің тасасына тығылған қорқақтығында. Шәукен маскүнем әрі сужүрек. Сәл қыспақ қалсаң, бірінші болып сыр береді. Бекбол қара күш, бірақ ми жоқ. Оның әлсіздігі турашылдығында. Ол тек күшпен басуды біледі. Әдіс тәсілге келгенде дәрменсіз. Мерей арам, қу, бірақ физикалық тұрғыдан әлсіз. Оның әлсіздігі әлгі суреттерінде. Оларды тартып алсаң, ол ешкім емес. Ас үйде темекі шегіп ойланып отырдым. Тікелей барып Дәулеттің бет аузын қиратып, қолын сындыруға болар еді. Теңіз жаяу әскерімен әуесқой жекпе-жекшінің айқасы. Нәтижесі белгілі. Бірақ бұл ештеңені шешпейтін еді. Оның әкесі мені бір тәуліктің ішінде темір тордың ар жағына жаптыратын. Ал Ақеркеге одан да қиын болар еді. Жоқ, бұл жерде жүйелі түрде әрекет ету керек. Алдымен оның жанындағы жандай шаптарын бір-бірлеп құрту қажет. Оны қолдаудан, қорғаныштан, сенімділіктен айыру керек. Сонда ғана оның өзіне кезек келеді. Анам ас үйге кіріп, менің қараңғыда отырғанымды көрді. Ерсұлтан балам, неге жатпайсың? Ойланып отырмын, анашым. Не туралы? Бәрі туралы. Жата беріңіз, анашым. Алла жазса, бәрі жақсы болады. Ол есік алдында біраз тұрды да, үнсіз бөлмесіне кетті. Ол сезді, бірақ сұрамады. Бәлкім, жауаптан қорыққан шығар. Бәлкім, маған үміт артқан болар. Оралғаннан кейінгі 4-ші күні мен бәрін өз көзіммен көрдім. Бұл менің шешімімді бір жола бекемдеді. Ақерке нан алу үшін дүкенге шықты. Мен оның соңынан біраз қашықтықта еріп отырдым. Аңдығандықтан емес, оны жалғыз жіберуге жүрегім дауаламады. Ол көшеде басын төмен салып, ешкімге көрінбеуге тырысып, үйлердің қабырғасына жабыса, әр дыбысқа елеңдеп, жылдам басып бара жатты. Өз туған қаласында, шаудың ортасында жүргенде сезінетін 18 жасар қыз. Қиылыстағы дүкеннің алдында ақшыл түсті сәнді көлік тұр екен. Мен оны бірден таныдым. Бибігүл апай айтқан Ғанидың көлігі. Ақерке де таныды. Тоқтай қалып жиырылып, кейін қайпқысы келді. Бірақ көліктен адамдар шығып үлгерді. Алда тері күрте киген, паңдана күлімсіреген Дәулет шықты. Артынан спорттық киімдегі таудай Бекбол көрінді. Қиылыстан Шәукен де шыға келді. Демек, ол осы жерде күтіп тұрған. Мерей көліктің ішінде отырып, қолындағы фотоқұралын терезеден шығарды. О, біздің ханшайымыз да келіп қалыпты ғой. Дәулет құшағын жайып, ескі танысын көргенде жақындады. Ақерке, неге қашасың? Сені сағынып кеттім ғой. Ақерке шегіншектей берді. Дәулет оған ұмтылып, жеменен шап беріп ұстады. Қайда барасың? Біздің әңгімеміз біптен жоқ қой. Мына жігіттердің алдында айтшы. Сен менікісің ғой, солай емес пе? Менікімін деп айтта, үйіне қайта бер. Тек соны айтсаң болғаны. Ақерке үнсіз қалды. Жанарын жерден алған жоқ. Естімей тұрмын. Дәулет оның қолынан жұлқып қалды. Қарындасым сүрініп кетіп, тас жолдың үстіне тізерлеп құлады. Бекбол қарқылдап күліп жіберді. Шәукен атып шығып, оның қолындағы дорбасын жұлып алды да, ішіндегі азық-түлікті жерге шашып тастады. Бір бөлке нан тас жолдың үстімен домалап кетті. Дәулет оның алдына жүрелеп отырып, иегінен көтеріп, жүзін өзіне қаратты. Міне, осылай тізерлеп тұрғаным өзіне жарасады екен. Есінде болсын, Ақерке. Мен қанша бұйырсам, сонша уақыт тізерлеп тұрасың. Саған анау әскерден келген батыр ағасы мағында көмектесе алмайды. Оның оралғанын білемін. Сонымен не болыпты? Ол менің әкемнен де қорқынышты деп ойлайсың ба? Көліктің ішінен фотоқұралдың дыбысы естілді. Мерей суретке түсіріп жатыр екен. Мен үйдің бұрышында небәрі 20 метр жерде тұрдым. Бәрін көрдім, бәрін естідім.
Қолдарымды жұдырық болып түйілген сонша, тырнақтарым алақаныма батып қан шықты. Тісімді шықырлатып жібердім. Денемдегі әрбір бұшық еп, бар да, қазір-ақ оның күл талқаны шығар. Жағын сындыр, қоны шақ, қабырғасын езік таста, деп айғайлап тұрғандай еді. Бірақ мен орнымнан қозғалған жоқпын. Өйткені әскерде мені ең басты нәрсеге үйретті. Сезім сенің жауың. Істі салқынқандылықпен істе. Ашумен соққы берген адам ұтылады, ал есеппен қимылдаған адам жеңеді. Дәулет қарындасымды жібере салып, орнынан тұрды да жерде жатқан нанды теуіп жіберді. Мынаны жинап ал да, иіне тарт. Сосын менің айтқандарымды ойлан. Қандай ұсыныс екенін өзің де білесің. Олар көлікке мініп тайып тұрды. Ақерке сулы тас жолды үстінде тізерлеп қала берді. Содан кейін асықпай шашылған заттарын жинап, орнынан тұрды да үйге қарай беттеді. Жылаған жоқ. Міне, оның жыламағаны бәрінен де қорқынышты еді. Сол түні мен ұйықтаған жоқпын. Бөлмемде үстел басында отырып, дәл қызметтегідей бәрін тармақтап жаздым. Операция жоспары. Дәулеттің тобын құрту. Әдіс. Ең әлсізінен бастап, ең мықтысына дейін әр қайсын кезекпен жою. Шарт. Ешқандай із қалмау керек. Куәгерлер болмау тиіс. Сақшыларға ешқандай себеп бермеу қажет. Тәртіп таза болуы тиіс. Бірінші Шаукен. Ең әлсіз буын. Маскүнем әрі қорқақ. Қатты шошытса жеткілікті. Екінші Мерей. Суреттердің көзін жою, өзін қаладан қуып шығу. Үшінші Бекбол. Физикалық тұрғыдан залалсыздандыру. Әдіс тәсілсіз қара күштің түкке тұрғысыз екенін көрсету. Төртінші Дәулет. Негізгі нысана, оның өзінде, беделінде тас талқан ету. Жоспарды қайта оқып шығып, қағазды бүктедім де, күлсалғышта өртедім. Күлді саусағыммен езіп тастадым. Ертең бастаймыз. Шірік атанған Шаукен әр кеш сайын ішетін. Оны мен 3 күндік бақылау кезінде анықтадым. Оның бағыты әр қашан бірдей еді. Сағат 6-дан кейін Бейбітшілік көшесіндегі Шамшырақ атты дәмханаға барады. Ол жерде 3 тостаған сыра мен 1 кесе арақ ішеді де жабылғанша отырады. Содан кейін өндіріс аймағындағы қоймалар мен гараждардың, қараусыз қалған цехтардың жанымен үйіне қарай сүйретіледі. Жолы қараңғы, адам аяғы баспайтын, таптырмайтын жер. Мен жұма күнін таңдадым. Апта соңы. Шаукен әдеттегіден де қаттырақ мас болады. Түн суық еді. Қазан айының майда жаңбыры сіркіреп тұрды. Үстіме қара киім киіп, түнгі сағат 10-да үйден шықтым. Анам да Ақеркеде ұйықтап жатыр еді. Менің кеткенімді ешкім көрген жоқ. Қараусыз қалған цехтың жанына барып бекіндім. Қараңғылық, тыныштық. Тек қаңылтыр шатырға тиген жаңбырдың дыбысы ғана естіледі. Күттім. Әскерде біз бірде лайдым ішінде, жаңбыр астында, қозғалмастан 18 сағат бойы аңдуда жатқанбыз. Содан кейін өз туған қалаңда 2 сағат күту түк емес. Сағат 12-ден 15 минут кеткенде аяқ дыбыстары естілді. Нұқ емес, сүйретілген қадамдар. Шаукен теңселіп, өз-өзіне бірдеңелерді күңкілдеп келе жатты. Қолындағы бөтелкесінен жолай ұрттап қояды. Гараждардың жанынан өтіп, цехқа қарай бұрылды. Мен қараңғы көлеңкеден суырылып шығып, үнсіз оның алдына көлденең тұра қалдым. Шаукен селк ете түсіп тоқтап қалды да, бұлдыраған жанарым маған қадады. Кім бұл? Кім? Мен оның сөзін аяқтауына мұрсат берген жоқпын. Бір адым алға басып, қолыммен тамағынан шап беріп ұстадым. Қатты қысқан жоқпын. Тек бекітіп, цехтың қабырғасына тақап қойдым. Ол қолындағы бөтелкесін түсіріп алды. Ол быт-шыт болып сынды. Ассалаумағалейкум, Шаукен. Ол мені таныды. Бірден емес, бірақ таныды. Көздері атыздай болды. Мастығы су сепкендей басылып кетті. Ерсұлтан, сен оралдың ба? Оралдым, Шаукен. Оралып көптеген қызықты нәрселерді естідім. Қане, маған Ақерке туралы айтып берші. Төртеуің жиналып алып, қарындасыңды қалай аңдитындарыңды, қалай ұратындарыңды, қалай тізерлетіп қоятындарыңды айтып бер. Ал тыңғаптамын. Оның бүкіл денесі дәл бір қаңғыбас иттей қалтырап кетті.
Ерсұлтан, бұл мен емес, бұл дәулеттің ісі, бәрі соныкі. Менің еш қатысым жоқ, мен тек қасында тұрдым. Қасында тұрдым ба? Ал хаттарды кім жазды? Пошта жәшігіне кім тастады? Тек қасында тұрдым дейсің бе? Мен оның тамағын сәл қаттырақ қыстым. Ауырсынған жоқ, бірақ сезілетіндей етіп. Әскерде бізді тұтқындармен жұмыс істеуге, оларды мүгедек қылмай-ақ бойына хайуани қорқыныш ұялатуға үйреткен. Бәрі дауыс ырғағында, жанарда және бақылауда. Шаукен, мен 2 жыл бойы теңіз жаяу әскерінде қызмет еттім. Онда бізді неге үйрететін білесің бе? Бізді адамды жылдам, дыбыссыз, әрі тиімді түрде жоюға үйретеді. Міне, мына қол. Мен оған бос тұрған алақанымды көрсеттім. Небәрі жарты секундтың ішінде сенің мойныңды үзіп жібере алап. Сен ештеңе сезіп те үлгермейсің, тек сырт етеді де бәрі бітеді. Ол босап кетті. Оның шалбарынан қара дақ жайылып бара жатқанын көрдім. Қорқыныштан астына жіберіп қойды. Басқа жағдайда бұл күлкілі болар еді, бірақ менің күлетін жайым жоқ еді. Жақсылап тыңда, өйткені 2-ші рет қайталамаймын. Сен қарындасының есімінде, мекен жайында, жүзінде мәңгілікке ұмытасың. Оған аттап баспайсың, және дәулетке де бұдан былай жоламайсың. Егер сенің оған 1 рет болсын, тіпті көзімнің қиығымен қарағаныңды естсем, мен сені тауып аламын. Бұл жерден болмаса, басқа қаладан табамын. Ертең болмаса, 1 жылдан соң табамын. Мен сені тауып аламын да, сен бұл дүниеге келгеніңе өкінетін боласың. Мені түсіндің бе? Шаукен басын тез-тез изегені сонша, басы жұлынып түсетіндей көрінді. Түсіндім, Ерсұлтан. Ант етейін, анамның атымен ант етейін. Енді ешқашан жоламаймын. Мен бұл жерден кетемін. Тастыкөлде әпкем бар еді, соған ертең ақтартып тұрамын. Жарайсың, дұрыс шешім. Ал енді үйіне бар да, жүгіңді жина. Мен оны жібере салдым. Ол тізесі бүгіліп жерге құлап түсті. Аяғынан әл кепкен екен. Сосын орнынан атып тұрып, сүрініп, қабынып, қайта құлап, қайта тұрып қаша жөнелді. Артынан азазыл қуғандай зымырап барады. Мен цехтың қабырғасында тұрып, оның аяқ дыбысы өшкенше тыңдадым. Жаңбыр үдей түсті. Көңілімде ешқандай қуаныш та, мақтану да жоқ. Тек салқын бір есеп қана қалды. Біреуі кетті. Ертесіне Бибігүл апай анама жаңалық жеткізді. Анау Шаукен деген жүргіш жігіт түнделетіп жүгін жинап пустарына кетіп қалыпты. Анасына да ештеңе түсіндірмеген. Асығыс аттаныпты. Анам бұл жағдайдың маған қатысы бар деп ойлаған да жоқ. Жай ғана айта салды. Мен шайымды ұрттап отырып басымды изедім. Біреуі кетті, енді 3-еуі қалды. Өзін мықты санайтын адамның ең үлкен қателігі өзінен де мықты біреудің бар екеніне сенбеуі. Бекбол осы бір алдамшы сезіммен 24 жыл өмір сүрді. Бірақ бір кеште бұл сенімі шіріген тақтайдай қақырап сөгілді. Дегенмен оның алдында Мерей бар еді. Қарындасымды тізерлетіп, бет аузы қан жоса болып жылаған сәтін таспаға басып алған сол арам жігіт. Қарындасымның ұйқысын ұрлаған әлгі сұмдық суреттерді жәшікке салып жүрген де осы еді. Мерей жауынгер емес, ол нағыз егеу құйрық болатын. Ал егеу құйрықтармен басқаша жұмыс істеу керек. Мен оны 2 күн аңдыдым. Мерей қала шетіндегі жекеменшік секторда тәтесінің үйінде тұратын. Ағаш үй, шарбақтары ескі, аулада сарайы бар. Тәтесі сүт зауытында кешкі сағат 10-нан таңғы 6-ға дейін түнгі ауысында істейді екен. Демек Мерей түнде үйде жалғыз болады. Сейсенбі күні кешкісін үйдің жанына келдім. Шарбақтан бір-ақ секіріп өттім. Сарайдың есігі ашық тұр екен. Іштегі сөрелерден өзім іздеген нәрсені таптым. Жүздеген суреттер салынған қағаз жәшіктер. Мерей мұнда бүкіл мұрағатын сақтапты. Сіріңке жағып, суреттерді бір-бірлеп қарап шықтым. Табиғат көріністері, адамдар, пойлар және бөлет резеңкемен буылған бір бума. Акерке. Кіреберісте көзі көгеріп тұрған Акерке. Дүкен алдында тізерлеп отырған Акерке. Ол жылап жатыр, ал Дәулет оның шашынан ұстап тұр. Таса жерде соққыдан кейін жерде сұлап жатқан қарындасым.
Әр суреттің артында мерзімі мен нөмір 1 бетбақ. Тізерлеп тұрса әдемі көрінеді. Ақылына келтіріп жатырмыз деген сияқты жеркенішті жазулар бар. Қорқыныштан емес, ашудан қолдарын дірілдеп кетті. Қарындасымның бүкіл суреттерін қалтама салдым да, сарайды тағы бір тінтіп, таспалар мен негіздерін негатив түгел жинап алдым. Содан кейін үйге кірдім. Есік құлыпталмаған екен. Біздің қалада көп адам есікке құлып салмайтын. Мери кішкентай бөлмеде, ескі диванда үстін бүркеніп ұйықтап жатыр. Қасындағы орындықта нысана атты жақсы фото құралы тұр. Ол осынысын мақтан тұтатын. Мен орындыққа отырып, құралдың артын аштым да, ішіндегі таспаны жарыққа шығарып күйдіріп жібердім. Сосын құралды орнына қойып, үстел шамын жағып жібердім. Мерей селк етіп көзін ашты. Мені көріп, жанары атыздай болды. Ол атып тұрмақшы еді. Мен қолыммен кеудесінен басып, диванға қайта жатқыздым. Күш жұмсамай-ақ жай ғана бекіттім. Жата бер, Мерей, сөйлесеміз. Сен кімсің? Кімсің? Мен Ерсұлтанмын, Ақеркенің ағасымын. Сол сендер қорықпайтын жауынгермін. Есіне түсті ме? Оның түсі өзі жатқан жастықтың ақ жаймасындай қуарып кетті. Мен қалтамнан суреттерді шығарып көрсеттім. Мыналарды сарайынан алдым. Барлық таспалар да менде. Қарындасымды қорлап түсірген бүкіл дүниең енді менің қолымда. Білесің бе, мен бұларды не істеймін? Қазірше ештеңе істемеймін. Бірақ егер сен осы қалада қалсаң, мен мұның бәрін сақшыларға емес, дәулеттің әкесі пара беріп, аузын жауып қойған аудандықтарға емес, облыстық бақылау мекемесіне, Нарлыөзен қаласына апарамын. Әр суреттің артында сені өз қолыңмен жазған жазуың, мерзімі бар. Сен өз үкіміне өзің қол қойдың, Мерей. Ол дәл бір итше қынсылай бастады. Бұл мен емес, мұның бәрін дәулет істетті. Мен тек суретке түсірдім. Тек түсірдім дейсің бе? Ал артына нөмір 1 бетбақ деп кім жазды? Оны да дәулет айтты ма? Ол үндемей қалды. Саған 2 күн уақыт беремін, Мерей. 2 күннен кейін сен Күміспел қаласында болмауың керек. Туыстарына кет, қайда барсан да өзің біл. Бірақ егер мен сені осы жерден көрсем, мына суреттер Нарлыөзенге кетеді. Облыстық тергеушілерге зауыт басшысының ұлы мен оның достары 18 жасар қызды қалай аңдығаны өте қызық болады деп ойлаймын. Мен орнымнан тұрып есікке беттедім. Сосын артыма бұрылдым. Сосын мына құралыңды тығып қой. Егер келесі жолы қарындасының қасынан фото құралмен көрсем, оны объективмен қоса тамағына тығып жіберемін. Сыртқа шықтым. Жаңбыр басылыпты. Аспан ашық. Жұлдыздар оңтүстіктегідей төмен түсіп тұрғандай. Үйге бара жатып, қалтамдағы суреттерге қарасам, өлтіріп жібергім келетіндей ашу қысады. Үйге келіп, жуғыштың ішінде бәрін өртедім. Бірде-бірін қалдырмай. Оттың ішіндегі бейнелердің бүріскенін, қағаздың қарайғанын, әлгі жеркенішті жазулардың күлге айналғанын бақыладым. Күлді сумен жуып жібердім. Мерей ертесіне-ақ кетіп қалды. 2 күн күткенде жоқ. Тәтесіне Ақөзен қаласынан жұмыс тапқанын айтыпты. Екеуі кетті. Енді кезек Бекболда. Бекболмен басқаша сөйлесу керек еді. Ол сөзге тоқтамайтын адам. Ол тек өзінен мықты, күштің алдында ғана бас еді. Ал ол өзін жер бетіндегі ең мықты жанның деп есептейтін. Ол қаладағы достық мейрамханасында күзетші болып істейтін. Кеш сайын есік алдында қолдарын айқастырып, келгендерге паңдана қарайтын. Бойы 190, салмағы 110 келі. Мойны менің санынан да жуан. Адамның сүйегін үзуге дағдыланған бұрынғы балуан. Мен сенбі күні кешкісін мейрамханаға келдім. Жиын тойға киетіндей таза киініп алдым. Анам жейдемді үтіктеп берген еді. Жалғыз түзу шалбарымды кидім. Бір үстелге отырып, сырбаз қуырдақ пен сусынға тапсырыс бердім. Асықпай ішіп отырып бақыладым. Бекбол есік алдында тұр. Арасында ішке кіріп салды тексереді. Қимылы ауыр, дәл бір аю сияқты қозғалады. Бірақ мен оның май қабатының астында нағыз бұлшық ет шаққанын сездім. Күрес мектебі оңай шаруа емес. Аяқтан шалу, лақтыру, басып қалу, бәрі оның қанында бар. Егер ол мен ұстап алса қиын болады. Бірақ балуандардың қимылы алдын ала белгілі.
Олар әрқашан жақын келіп ұстап алуға тырысады. Бұл жылдар бойғы жаттығудан қалған рефлекс. Ал теңіз жаяу әскерінде бізді дәл осындай ұстанымдардан қалай құтылу керек екенін үйреткен. Мен мейрамхананың жабылуын күттім. Бекбол ең соңынан артқы есіктен шығып темекі тұтатты. Қараңғы тар көше, көмескі шам, қоқыс жәшіктері. Ешкім жоқ. Мен жасырынбай ашық түрде оған жақындап барып, 3 метрде жерге тоқтадым. Бекбол, сөйлесетін шаруа бар. Ол маған көзін сығырайтып қарады да, таныды. Мені емес, менің тұлғамды, әскери жүрісімді, қысқалынған шашымды, тік жанарымды. Сен кімсің? Ерсұлтанмын. Ақеркенің ағасымын. Бір сәт үнсіз қалды да, сосын мысқылдай күліп жіберді. Әскерден келген батыр десе. Дәулет сенің келетініңді айтқан. Сонымен не болды? Сөйлесуге келдім. Сөйлесуге? Ал сөйлес. Ол темекісін жерге тастап иығын жазды. Кәдімгі әдеті бойымен басып қорқыту. Мұндай айла шарғы көшедегі бозбалаларға әсер етер, бірақ маған емес. Қарындасыма жоламаңдар. Сен де, Дәулет те. Енді оған жақындаушы болмаңдар. Бекбол рахаттана күлді. Сен шынымен маған ақыл айтуға келдің бе? Жолымнан қалма, батыр. Аяқ қолыңды сындырмай тұрғанда. Дәулет әзірге тиіспе деген. Бірақ өзің сұранып тұрсаң, ол маған қарай ұмтылды. Мен осыны күткен едім. Балуан әрқашан арақашықтықты қысқартып ұстап алуға тырысады. Ол менің жағамнан алмақ болды. Бұл классикалық әдіс. Ұстау, жұлқу және лақтыру. Қарапайым адамға бұл соққы әсер етер еді, бірақ менің дайындығым басқа болатын. Ол менің жейдеме қолы тиген сәтте мен іске кірістім. Шетке бір адым шабуыл шебінен шықтым. Сол қолыммен оның ұстамақ болған қолын қағып жібердім де, оң қолыммен бауыр тұсынан дәл соққы бердім. Бұл кинодағыдай сілтеп ұру емес, бізді үйреткендей нүккелі, бүкіл дененің күшін салған қысқа соққы еді. Бекбол екі бүктеріп қалды. 110 келі ет пен май болса да, бауырдан тиген соққыға ешкім шыдамайды. Бұл тұлғаны үлкендігіне емес, адамның жаратылысына байланысты. Ол түзеле бергенде мен тіземен бетінен ұрдым. Өлтіретіндей қатты емес, бірақ тас жолға сұлап түсуіне жеткілікті болды. Ол балық сияқты ауа жетпей аузын ашып жерде жатты. Мен оның қасына жүрелеп отырдым. Бекбол, мені жақсылап тыңда. Сен мықтысың, бірақ сен баяусың. Қимылың белгілі, және сен төбелесе алмайсың. Сен тек күресе білесің. Ал бұл екеуі екі бөлек нәрсе. Мен сені қалаған кезінде жерге сұлата аламын. Сен мұны енді білесің. Бұдан бұлай Ақеркеге жолама. Біздің үйдің маңынан көрмейін. Егер оған бір саусағың тигенін естісем, келесі жолы аяп жатпаймын. Мен орнынан тұрып кетіп қалдым. Бекбол қоқыс жәшіктерінің қасында қала берді. Ертесіне оның мейрамханадан шығып кетіп, бір аптадан соң теміржол бекетіне жүк тасушы болып, түнгі ауысымға тұрғанын естідім. Адамдардан алыс, менен алыс жерді таңдапты. Ол бұдан былай қарындасының маңынан көрінген жоқ. Үшеуі кетті, енді жалғызы қалды. Айналасындағы жандай шаптарынан айырылған адам қорғансыз қалады. Физикалық емес, рухани тұрғыдан. Дәулет арқасында 3 серігі тұрғанына үйреніп қалған еді. Бекбол кез келгенін жаныштайды. Шаукен аңдып отырады. Мерей қорлайды. Ал енді ешкім жоқ. Бостық. Мен оның әкесіне баратынын білдім. Бұл анық еді. Дәулет әкесіз ештеңе істей алмайтын бала сияқты. Оның бүкіл билігі мен жазасыздығы әкесінің арқасы. Бекболмен кездескеннен кейін 3 күн өткенде анам маған зауыттан қоңырау шалғанын айтты. Ерсұлтан балам, зауыт басшысы Ғани мырза сені ертең сағат 10-да өз жұмыс бөлмесіне шақырып жатыр. 3-ші қабатқа келсін дейді. Дауысы ресми, сыпайы. Шақырып жатыр, бұйырып жатқан жоқ. Бірақ бұл жай ғана шақыру емес екенін екеуміз де түсіндік. Мен сағат 9-дан 50 минут кеткенде бардым. Зауыт іші гүлдеп тұр. Білдеттердің дыбысы, металл жоңқасының иісі, желдеткіштің дауысы. Таныс дыбыстар.
Қаланың жартысы осы жерден нәпақасын тауып жүр. Хатшы әйел мені қабылдау бөлмесіне өткізді. Күте тұрмыз. Ғани мырза босаған жоқ. Мен 20 минут күттім. Бұл кімнің бастығы екенін көрсету үшін жасалатын ескі әдіс. Кім күтеді, ал кім күттіреді. Әскерде рота командирі де бізді тәрбиелегісі келгенде солай істейтін. Мен сабырмен отырып, қабырғадағы мақтау қағаздарын қарап шықтым. Еңбектің озаты, облыстың ең үздік кәсіпорны, қалалық кеңестің депутаты, құрмет грамотасы. Бәрі де оның биік деңгейін паш етіп тұрғандай еді. Содан кейін есік ашылды. Кіріңіз. Жұмыс бөлмесі кең, еденде қалың кілем. Қабырғада сол кездегі басшының суреті ілулі тұр. Үстел басында Ғани отыр. 50 жастар шамасындағы, денелі, самайына ақ кірген адам. Үстінде жолақ костюм, білегінде алтын сағат. Жүзі қатал, суық, жанарынан ақылды екені көрініп тұр. Бұл ақымақ емес деп түсіндім іштей. Ақымақтармен тіл табысу оңайырақ. Ол маған отыр деп ишарат жасаған жоқ. Терезе алдында зауыт ауласына қарап біраз тұрды да маған бұрылды. Сонымен, Ерсұлтан деген сен екенсі ғой. Әскерден оралыпсың. Теңіз жаяу әскерінде болыпсың деп естідім. Солай мырза. Мен тіп-тіп тұрдым, қолдарым жанымда. Әскери әдет. Ол мені біраз уақыт сыналай қарап тұрды. Маған сенің адамдарды қорқытып жүргенімді айтты. Бірнеше жас жігіттің зәресін алғансың. Олар Қашаладан қашып кетіпті. Тағы біреуін ұрыпсың. Бұл шындық па? Мен оның көзіне тік қарап, сабырмен жауап бердім. Ғани мырза, мен ешкімді себепсіз қорқыптан да, ұрған да жоқпын. Бірақ егер сіз қарындасымды 5 ай бойы аңдып, қорлап келген сол оңбағандар туралы айтып тұрсаңыз, иә, мен олармен сөйлестім. Оның жүзі сәл-сел кете түсті. Мұндай ашық әрі тік жауапты күтпесе керек. Тыңда балам, мен сені түсінемін. Әскерден жаңа келгенсің, қаның қызып тұр, әділдік іздейсің. Бірақ сен қайда басынды сұғып жатқаныңды білмейсің. Менің ұлым әлі бала. Ақмақтық жасап от басты, соны мойындаймын. Бірақ бұл өз бетінше жазалауға себеп емес. Ол үшін сақшылар бар. Сақшылар 5 ай бойы ештеме істеген жоқ. Анам арыз жазды, жоғалды. Шағым түсірді, қаралмады. Аудандық сақшы сіздің бір қоңырауыңыздан кейін істі жауып тастап отырды, Ғани мырза. Арада қорғасындай ауыр тыныштық орнады. Ол үстеуіне отырып саусақтарын айқастырды. Жақсы, ашығын айтайық. Не қалайсың? Ұлыңыз қарындасынды мәңгілікке жайына қалдырсын. Жоламасын, қоңырау шалмасын, біреулер арқылы сөз жібермесін. Оның бар екенін мүлдем ұмытсын. Менің талабым осы. Ол креслосына шалқайып отырды. Егер мен солай болады десем, ол мәселе бітті ме? Егер ол солай істесе, мен қуаныштымын. Бірақ егер тынышталмаса, менде куәгерлердің түсініктемелері бар. Оны ұрып жатқанын көрген көршілер. Ол шеберханаға басып кіргенде сонда болған жұмысшы әйелдер. Және бұл деректердің бәрі жергілікті сақшыларға емес, Нарлыөзен қаласындағы облыстық бақылау мекемесіне жолданады. Олардың көшірмелері қазір сенімді адамдардың қолында. Егер маған немесе Ақеркеге бірдеңе бола қалса, олар бірден тиісті жеріне жетеді. Мен сәл асырып айттым. Куәгерлерді шынымен жинаған едім. Көршілермен, Ақеркенің бұрынғы әріптестерімен сөйлестім. Адамдар басында қорықты, бірақ менің әскери киімім мен нық жанарымды көрген соң бірнеше жол жазып беруге келісті. Көшірмелерді ешкімге берген жоқпын. Бірақ Ғани оны білмейтін еді. Ол ұзақ үндемей мені шешілуі қиын есептей бақылады. Содан кейін даусын көтермей нық сөйледі. Сен батыл жігітсің, Ерсұлтан. Немесе тым ақымақсың. Мен сені бір сәтте езіп тастай аламын. Әскери комиссариатқа бір қоңырау шалсам, сені қайтадан қиыр шетке қызметке жібереді. Сақшыларға хабарлассам, сені бұзақылығың үшін темір торға жабады. Менің мүмкіндіктерім сенің түсіме де кірмеген. Білемін, бірақ сіз олай істемейсіз. Өйткені онда әлгі арыздар нақты жетеді.
Бұл жай ғана екі отбасының арасындағы жанжал емес. Кәмелетке толмаған қызды жүйелі түрде қорлау туралы қылмыстық іс болады. Сіздің ұлыңыз, сіздің тегіңіз, сіздің лауазымыңыз. Облыстық басылымдар мұны қуана жариялайды. Ал қазір қайта құру заманы, Ғани мырза. Қазір көп нәрсені ашық жазуға рұқсат. Оның жақ сүйегінің қалай ойнап кеткенін көрдім. Қайта құру, ашықтық. Осы сөздер Ғани сияқты билік иелерінің ұйқысын қашыратын. Бұрын кез келген істі жауып тастауға болатын болса, қазір олай емес. Ол орнынан тұрып терезеге жақындады. Содан соң маған арқасымен тұрып: «Жақсы ер сұлтан, мен олмен сөйлесемін. Ол қарындасына жоламайды. Бірақ сен де уәдеңде тұр. Ешқандай арыз, ешқандай басылым болмайды. Біз есеп айырыстық. Акерке, толық қауіпсіздікке болғанда ғана есеп айырсамыз, оған дейін емес». Ол маған бұрылды. Жанарында өшпенділік те, сонымен бірге құрметке ұқсайтын бір сезім де бар еді. «Бар, әңгіме бітті». Мен бөлмеден шықтым. Аяқтарым қорғасындай ауырлап кетіпті. Шыққан соң бойымды билеген қобалжу басылды. Бірақ мен артыма бұрылмай нық басып кеттім. Ешқашан жауға арқаңды көрсетпе. Әкесімен сөйлескеннен кейін 5 күн өтті. Дәулет үнсіз, үй маңында көрінбейді. Хабарласқанда жоқ. Акерке 5 айдан бері алғаш рет көшеге қорықпай шыға бастады. Бірақ мен бұл тыныштықтың алдамшы екенін білдім. Дәулет оңай беріле салатын жан емес. Ол тек тасаға тығылды. Ал бұл ашық шабуылдан да қауіпті. Менің сезігім рас болып шықты. Жұма күні кешкісін Акерке құрбысы Балнұрдың үйіне кеткен еді. Мен оның соңынан ермедім. Оның еркіндікті сезінгенін қаладым. Бұл менің ең үлкен қателігім болды. Ол 2 сағаттан соң үйге жүгіріп кіріп, есікті іліп, оған арқасымен сүйеніп тұрып қалды. Көздеріне қорқыныш табы көрінеді. Бетінде шапалақ тиген қызыл із бар. Жейдесінің иық тұсы жыртылыпты. Ол мені күтіп тұрыпты. Балнұрдың кіре берісінде. Жалғыз өз екен. Мен ұстап алып тасаға сүйреді. Сені өледі деп қорқытты. Әкесі бәрімізді құртатынын айтты. Сосын ұрды да, бұл тек басы ғана деді. Анам еңкілдеп жылап жіберді. Акерке есік алдында тұрып маған қарады. Жалынып емес, үмітпен. Мені не істейтінді күтті. Мен үстел басынан ақырын тұрдым. Ішімде ешқандай ашу да, ыза да жоқ. Тек тастай суық тыныштық орнады. Бұл ұрыс алдындағы сезім. Артық ойлар өшіп, тек нысана ғана қалатын сәт. Анашым, есікті жап. Ешкімге ашпа. Мен қазір ораламын. Ерсұлтан, бармашы, олар сені... Анашым, есікті іліп ал. Сыртқа шықтым. Кешкі сағат 9-да шамасы. Қазан айының қараңғылығы қаланы басып қалған. Мен Дәулетті қайдан іздеу керек екен білетінмін. Ол әр жұма сайын жертөледегі жекпе-жек залына баратын. Жаттығу кешкі 7-ден 9-ға дейін болатын. Оның қазір шығатын уақыты. Мен залға дейін 15 минутта жеттім. Бұл Ғарышкерлер көшесіндегі тұрғын үйдің астындағы қараңғы жер біледі. Тот басқан есік кіреберістегі әлсіз жарық шам. Іште әлі жарық жанып бір екен. Қарсы беттегі қабырғаның тасасында күтіп тұрдым. 10 минуттан кейін есік ашылды. Сөмкелерін асынған 2 жігіт шықты. Олар Дәулет емес еді. Сосын тағы біреу көрінді. Соңынан ол шықты. Дәулет Ғаниұлы. Бойы ұзын, спорттық күрте киген, иығында сөмкесі бар. Шашы жуынғаннан кейін әлі су екен. Түннен қорықпайтын, өзіне нық сенімді адамның жүрісімен келе жатты. Дәулет, деді мен. Ол кілт тоқтап маған бұрылды. Мені таныды, тіпті күлімсіреді. О, Батыр ағамыз келіп қалыпты ғой. Не болды, сөйлесеміз бе? Сөйлесеміз. Ол сөмкесін жерге тастай салып, дайындық қалдына тұрды. Қолдарын көтеріп, аяғын нық басты. Нағыз жекпе-жек шебер сияқты. Жертөледегі 2 жындық дайындық, белбеу, айнаның алдындағы құр соққылар. Сенімен кездесуді бұрыннан армандап жүредім, теңіз жауынгері. Өзіңді тым мықтымын деп ойлайсың ба? Менің жігіттерінің зәресін алып, әкеме барып қоқан-лоқы көрсетіпсің. Қазір бұл жерде кімнің қожайын екенін түсіндіремін. Ол бірінші болып шабуылдады. Айналмалы тебу әдісімен басынан теппек болды. Әдемі, жоғары, техникалық тұрғыдан мінсіз соққы.
төрешілер мұны жоғары бағалар еді. Бірақ біз жарыста емес едік. Мен жартадым, кейін шегіндім. Оның аяғы мұрнының ұшынан ыс етіп өте шықты. Дәулет екпінімен айналып кетіп, небәрі 1 секундқа арқасын ашып алды. Маған осы да жеткілікті еді. Мен ішке қарай ұмтылып, оның тіреп тұрған аяғынан қағып жібердім де, иығынан мықтап итеріп қалдым. Ол сулы тас жолға бетімен құлады. Мен тіземмен оның арқасынан басып, қолын қайырып ауырту әдісіне салдым. Ол шыңғырып жіберді. Бәрі 2-3 секундтың ішінде болды. Дәулет сулы асфальтта бетімен жатты. Қолы шегіне дейін қайырылған. Тағы 1 миллиметр болса, шынтағы бір тетеді. Тыныш жат, деді мен оның құлағына. Даусым саптық дайындықтағыдай нық әрі салқын шықты. Жібер оңбаған, қолынды сындырасың. Сындыра аламын омаяқ. Бірақ мені тыңдасаң әзірге тиіспеймін. Ол жұлқынды. Мен қысымды сәл күшейттім. Ол тағы да бақырды. Тыңдаймын, жіберші. Мен оны сәл босаттым. Ауырғаны басылғанмен бақылауымда қалды. Дәулет, мен саған бір нәрсені айтайын. Әскерде бізді тұтқындарда жауап алуға үйреткен. Ол қалай болатынын білесің бе? Жұдырықпен емес. Жұдырық ақымақтардың ісі. Нағыз жауап алу, адам алдындағы жанның қалжыңдап тұрмағанын сезгенде, бәрін өзі айтып бергенде болады. Мен қалжыңдап тұрған жоқпын. Мен оған жақындай түстім. Сен 5 ай бойы менің қарындасымды қорладың. Ұрдың, тізерлетіп қойдың. Суретке түсіріп достарындай тақтадың. Ол 18 жасар қыз. Ал сен жаныңда 3 жандайша бар дәу жігітсің. Нағыз батыр екенсің, Дәулет. Саған бұл ұнады ма? Өзіңді еркек сезіндің бе? Ол үндемеді. Ауыр тыныс алып, беті тас жолға жабысып жатты. Достарын қашып кетті. Әкең көмектеспейді. Ол ақылды адам. Шегіне салу тиімді екенін түсінді. Ал сен жалғыз қалдың, Дәулет. Мүлдем жалғыз. Ал мен сенің арқаңда тұрмын. Мен оның қолын жіберіп, орнынан тұрып 1 адым кейін шегіндім. Ол ақырын орнынан көтерілді. Беті кір су, ерні тасқа тиіп жарылып кетіпті. Жанарында енді ашу емес, қорқыныш бар еді. Өмірінде бірінші рет өзінен мықты күшке тап болған адамның хайуани қорқынышы. Сол сәтте оның иегі дірілдеп, жүзі өзгеріп, көзіне жас іріккенін көрдім. Ол жылап жіберді. Күллі ауланың қожайыны, зауыт басшысының ұлы, каратеші, әлсіз әйелдерді аңдитын Дәулет қараңғыда алдында тұрып, кішкентай балада еңкілдеп жылады. Мен оны ұрған жоқпын, тісін қаққан жоқпын. Тек өмір бойы біреулердің тасасына тығылып келген адамның қалай күйрегенін бақылап тұрдым. Мен қаламаған едім, деді ол өксігін баса алмай. Мен оны жақсы көрдім. Тек қайтып оралғанын қаладым. Онсыз өмір сүре алмадым. Жақсы көрдің бе? Сен оны бетінен ұрдың. Бұл махаббат па? Шашынан сүйредім. Бұл махаббат па? 3 оңбағанды оған айтақтадың. Бұл махаббат па? Ол бетін қолымен басып, қалтырап тұрып қалды. Мен оған жақындадым. Ертең біздің үйге келесің. Сағат 10-да кіреберістің алдына келесің де, бүкіл көршілердің сенің оны қалай қорлағаныңды көрген барлық адамдардың көзінше ақеркеден кешірім сұрайсың. Ол қалай тізерлеп тұрса, сен де солай тізерлейсің. Дауыстап, нық сөйлеп кешірім сұрайсың. Содан кейін бұл жерден кетесің де, оның өмірінде ешқашан, естіп тұрсың ба, ешқашан көрінбейтін боласың. Ол бетін басып тұрып, басын изей берді. Егер сенің оның есімін 1 рет болсын, тіпті түсімде атағаныңды естісем, мен қайта ораламын. Ал келесі жолы біз басқаша сөйлесетін боламыз. Мен бұрылып үйге қарай кеттім. Артында тек тыныштық, суық жел мен алыстан естілген пойыздың гуілі ғана қалды. Ертесіне сағат тура 10-да Дәулет біздің үйдің алдында тұрды. Өңі қуарған, көздері ісіп кеткен. Ақерке сыртқа шықты, мен қасында тұрдым. Көршілер терезеден қарап тұр. Бибігүл апай сәкіге келіп отырды. Дәулет сулы тас жолдың үстіне. Ақерке талай рет тізерлеп тұрған сол жерге тізе бүкті де дауыстап айтты.
Акерке, мені кешірші. Мен нағыз хайуан болдым. Саған енді ешқашан жоламаймын. Кешір мені. Акерке оған жоғарыдан ұзақ қарап тұрды да, ештеңе деместен бұрылып үйге кіріп кетті. Бір ауыз сөз айтпағаны кез келген сөзден де асып түсті. Кек алу туралы хикаяларда ешкім айтпайтын бір шындық бар. Одан кейін жан дүниең жеңілдеп қалмайды. Міне, әділдік орнады, зұлымдық жазаланды, жақсылық жеңді деп ойлайсың. Бірақ ішінде тек суық бостық қана қалады. Содан кейін төсекке жатқанда, ішінде қаңырап бос қалған ескі цехтай гуілдеген үлкен бостық орнайды. Акерке баяу өзгерді. Алғашқы апталарда ол есік қағылса селк ете қалатын. Көшеде әлі де басын төмен салып, үйлердің қабырғасына жабыса жүретін. Қорқыныштан ешегелеп бастаған әдеттер бір күнде жойылмайды екен. Олар айлап, жылдап кетеді. Кейде тіпті мәңгілікке қалып қояды. Бірақ ол бәрібір өзгерді. Бір айдан соң жұмысқа тұрды. Тігін шеберханасына емес, кітапханаға орналасты. Тыныш жер, кітаптар, сабырлы адамдар. Меңгерушісі мейірімді жанары бар қарт әйел. Оны ешқандай сұрақсыз қабылдады. Ақерке үйге келгенде қандай кітаптар келгенін, оқырмандардың не сұрағанын, балалардың сөрелер арасында қалай асыр салып жүгіргенін айтып беретін. 2 айдан соң ол күлді. Сол сәт менің жадымда мәңгі сақталып қалды. Ас үйге отырғанбыз. Анам тұшпара қайнату жапқан, мен әскердегі бір қызық хикаяны айтып бердім. Сол кезде Ақерке сыңғырлап, шын көңілімен күліп жіберді. Анам қолындағы кепсерімен қатып қалды да маған қарады. Жанары жасқа толы еді. Мен де көзім жас орап кеткендіктен терезеге бұрылып кеттім. Дәулет жоғалып кетті. Естуімше әкесі оны Айдарлы қаласына туыстарына жіберіп, әлде бір білім ордасына түсіріпті. Біздің қаладан алысқа, шудан жыраққа. Ғани мырза ұлынан ақылдырақ болып шықты. Бәрін жоғалтқанша, қазір шегіне салған дұрыс екенін түсінді. Шәукен сол беті Қоңырбай қаласында қалды. Мерей Алтынтерек жақта тұрақтапты. Бекбол бекетте жүк тасушы болып істеп жүрді. Мені көрсе, 1 шақырым жерден айналып өтетін. Жандай шаптар тобы тарады. Бірақ менің басынан өткен жағдай мүлде бөлек хикая. Мен ұйықтай алмадым. Әр түн сайын бір көрініс. Көзімді жұмсам, әскери дайындық. Жүгіру, ату, кедергілерден өту. Нұсқаушы бетіне айғайлайды. Қоян қолтық ұрыс, сүйеттің шытырлаған дыбысы, кілем үстіндегі қан, түнгі жаттығулар. Батпақтың ішінде еңбектеп барасың, арқаңда қару, алдыңда беймәлімдік. Суық термен оянып, ас үйде қараңғыда отыратынмын. Қолдарым қорқыныштан емес, денемнің әлі де ұрыс қалтынан шығалмағаннан дірілдейтін. 2 жыл бойы теңіз жаяу әскері мені бір-ақ нәрсеге үйретті. Әрқашан соққыға, шабуылға, өлімге дайын бол. Енді ешқандай қауіп жоқ болса да, тәнім сенбейді. Әлде бір қастандықты күтіп тұрады. Көшеде кездескен әр адамды бейсаналы түрде бағалайтынмын. Бойы, салмағы, ара қашықтық, қауіпті ме, қауіпсіз бе? Бір жерге кіргенде бірінші болып шығатын есікті іздеймін. Асханада арқамды қабырғаға беріп отырамын. Кенет шыққан дыбыстан селк етемін. Анам бәрін байқайтын, бірақ ештеңе демейтін. Тек алдыма шай қойып, қасыма үнсіз отыратын. Ол бәрін болмаса да көп нәрсені түсінетін. Оның әкесі, менің атам, 945 жылы майданнан оралып, өлгенше жастығының астына пышақ тығып ұйықтапты. Ол ешкім оралмайтын жерден аман келген еркектердің қандай болатынын білетін. Бірде кешкісін есіктің құлпын 3-ші рет тексеріп жатқанымда, Ақерке қолынан ұстады. Ерсұлтан, сен амансың ба? Мен оған қарадым. Ол шынайы уайыммен, жанашырлықпен сұрап тұр еді. Бәрі жақсы, Ақерке. Бұл жай ғана әдет қой. Ол маған сенбесе де қазбалап сұрамады. Мен көлік базасына жөндеуші болып жұмысқа тұрдым. Түні бойы темір терсекпен алысу, май ауыстыру, қозғалтқыштың ішін шықу, ойды бөлуге көмектесетін. Қолың жұмыс істеп жатқанда, өткенді ойлап, естеліктерге бой алдыруға уақыт та болмайды. Базадағы жігіттер жақсы адамдар еді. Қарапайым жұмысшылар, көбі әскерден келгендер. Арасында ауған соғысының ардагерлері де бар. Солардың бірі Болатпен жақын дос болып кеттік. Ол Қандағарда қызмет еткен,
2 рет жараланып, Қызыл жұлдыз орденін алған екен. Біз ешқашан соғыс туралы ашық сөйлеспейтінбіз. Жай ғана үзіліс кезінде үнсіз темекі шегетінбіз. Осының өзі жеткілікті еді. Ол мен оны түсінетінмін. Бірде аусымнан кейін Болат маған қарамай бәсең дауыспен былай деді. Білесің бе, Ерсұлтан, ең қиыны ол жақта емес. Ол жақта бәрі түсінікті. Анау жау, мынау сен, мынау тапсырма. Ең қиыны мына жерде. Елге оралғанында бәрі бейбіт, адамдар аман сау. Бірақ сен бұрынғыдай емессің. Сен өзгеріп кеттім, ал артқа жол жоқ. Мен басымды изедім, оныкі шындық еді. Анасының бауырсағын жеп, 18 жасында әскерге аттанған сол аңқау Ерсұлтан оралмаған болатын. Оның орнына басқа рефлекстері, басқа ойлары мен басқа жанары бар жат адам келді. Және бұл жаңа адам әр секунд сайын соққыға дайын тұрудың қажеті жоқ, бейбіт өмірде қалай өмір сүру керек екенін білмейтін. Бірақ мен күн сайын үйрендім. Түнде ұйықтауды, әр дыбысқа жалт қарап елеңдемеуді үйрендім. Адамдарды қауіп деп бағаламай, олармен қарапайым тілде сөйлесуді үйрендім. Қайтадан өмір сүруді үйрендім. Содан бері көп жылдар өтті. Кейде мұның бәрі менің басынан өтпегендей. Сол бір қазан айындағы ақшыл көлікпен тізерлеп тұрған Ақерке біреудің бөтен хикаясы сияқты көрінетін. Бірақ соққыдан қатайған алақаныма, оң қолындағы жаттығу кезінде сың темірден қалған тыртыққа қарап, жоқ, бұл менің тағдырым, әрбір күні менікі, деп есіме түсіремін. Ақерке 990 жылы тұрмысқа шықты. Күйеу баламыз Серікбол жақсы жігіт. Сол зауыттың инженері, сабырлы, салмақты, әрі сенімді жан еді. Ол үстелді ұрып айғайламайтын, тек істі үнсіз тындыратын еркектердің қатарынан болатын. Қаладағы жұрттың бәрі Ақеркенің басынан өткен жағдайды білетін. Бірақ Серікбол бірде-бір рет бетіне баспады, есіне салмады, тек жақсы көрді. Олардың зауыт асханасында өткен қарапайым тойы әлі есімде. 40 шақты қонақ келді. Ақерке анамның ескі көйлегінен қайта пішіп тігіп берген ақ көйлегін киді. Қандай сұлу еді. Ең бастысы, жанары тірілді. Оралған кезіндегідей жансыз емес, нұрлы, бақытты жанар. Серікбол той үстінде қасыма келіп, қолымды қатты қысты. Ерсұлтан, Ақерке үшін рахмет. Не істегенімді білемін. Мен басымды шайқадым. Мен ерекше ештеңе істеген жоқпын. Тек қарындасымды қорғадым. Ол маған салмақпен қарап, осының өзі ең маңызды нәрсе, деді. Кейін олардың Аман мен Маржан атты 2 баласы дүниеге келді. Мен Ерсұлтан аға атандым. Оларды иығыма мінгізіп, ағаштан қылыш жасап беріп, жазда өзенге шомылуды үйреттім. Аман жауынгер болып өсті, ал Маржан анасына тартқан биязы қыз. Айтерке оларға қарап отырып, бір кесері өзінен ұрланған, бірақ кейін қайтарып алған сол бақытты күлкісімен жымиятын. Анам немерелерін көріп, әр күніне шүкір етіп, тосап қайнатып, шұлық тоқып жүріп, 996 жылы дүниеден өтті. Бір күні таңертең қарасам, ұйықтап жатқан күйі, жүзінде жеңіл бір күлкімен бақилық болыпты. Оның жанындағы үстелде менің әскердегі суретім мен Ақеркенің тойдағы суреті тұр екен. Оның 2 перзенті, 2 бақыты. Алла жанын жаннаттық етсін. Мен сол беті Күміспел қаласында қалдым. Гараж басшысы болып өстім. Кеш 32 жасында үйлендім. Жарым Салтанат, мектепте мұғалім еді. Өте шыдамды, мейірімді жан. Ол маған теңіз жаяу әскерінде үйретпейтін бір нәрсені, биязы болуды үйретті. Әлсіз емес, биязы болуды. Бұл екеуі 2 бөлек ұғым екенін мен ұзақ уақыт түсіне алмай жүрдім. Ұлымыздың есімін әкемнің құрметіне Аман деп қойдық. Әкеммен 5 жаста болғанда кетіп қалған. Оны әрең танимын. Анам бізді жалғыз өсірді. Мүмкін сондықтан болар, өз жақындарымды қорғау бұл таңдау емес. Бұл өмір сүрудің жалғыз мағынасы екенін білетінмін. Кейде түнде әлі де қорқынышты түстер көріп оянатынмын. Бұрынғыдай жиі емес, бірақ болып тұрады. Салтанат қолын кеудеме қойса, басыла қаламын. Ол ешқашан не көргенімді сұрамайтын, тек қасында болатын. Ал әлгі Болат досымен өмірінің соңына дейін араластық. Ол 998 жылы 42 жасында жүректен кетті.
Оны шығарып жатып, соғыс адамды бірден өлтірмейді екен. Кейде 10, 15, 20 жыл күтіп барып, бәрібір соңына жетеді екен деп ойладым. Акерке сол бір кезең туралы ешқашан тіс жарып айтқан емес. Күйеуімен де, менімен де сөйлеспейтін. Бірде кішкентай Аман анасынан, апатай, қолымыздағы мына тыртық не деп сұрады. Ол баяғыда Дәулет оны тасаға сүйрегенде, сынық әйнектің үстіне құлап түскендегі тыртығына қарады да жай ғана. Бұл менің мықты екенімді еске салатын із балам, деп жауап берді. Акерке ұлының басынан сипап. Бала кезінде құлап қалғанмын құлыным, қазір ауырмайды деді. Мен оны өтірік айтпағанын, шынымен де ауырмайтынын сездім. Жазылды. Толықтай емес, ізі де жоғалған жоқ. Тыртықтар ешқашан жойылмайды. Бірақ жараның аузы бекіді. Ал Дәулетші. Ол туралы үзік-үзік хабарлар естідім. Айдарлы қаласына кет. Сонда оқыды, үйленді, кейін ажырасты. Сосын тағы үйленді. Әкесі 992 жылы дүниеден өтіп, зауыт жекеменшікке өтіп кетті. Дәулет кәсіп бастамақ болып, тақырға отырыпты. Ең соңғы естігенім, әлде бір мекемеде қарапайым қызметкер болып істейді екен. Жай ғана көзге түспейтін. Жанында жандай шаптары жоқ. Әкесінің қорғанышынан айырылған, билігі жоқ бейшара адам. Ол енді ешкім емес. Оның бұл күйіне қуанған да, табалаған да жоқпын. Маған бәрібір еді. Ол Акеркенің алдында тізе бүккен сәтте-ақ мен үшін бұл дүниеде жоқ болып кеткен. Бітті. Қазір жасым 50-ден асты. Өзім тұрғызған үйдің дәлізінде отырмын. Күмісбел қаласының шетіндегі верандасы бар ағаш үй. Аулада ұлым туған жылы отырғызған алма ағашым бар. Ол қазір шайқалып өсті. Әр күз сайын ауланың іші алмаға толып тұрады. Салтанат олардан тосап қайнатады. Үйдің іші хош иіске бөленеді. Ұлым Аман Айдарлы қаласына оқуға кеткен. Әр апта сайын қоңырау шалады. Анашым, әке, бәрі жақсы дейді ол. Мен оның дауысын естіп отырып, оның ешқашан Акерке көрген қорқынышты көрмейтінін ойлаймын. Ешқашан әлде бір арамзаның алдында тізе бүкпейді. Өйткені мен бармын. Мен барда, менің жақындарыма ешкім соқтыға алмайды. Акерке әр жексенбі сайын Серікболмен және балалармен келіп тұрады. Аман ержетті, мектеп бітіріп жатыр. Мажан жоғары сынып оқушысы, сұлу, дәл анасынан аумайды. Біз дастархан басында отырып, салтанаттың ыстық нанын жеп, шай ішеміз. Осы қарапайым өмір үшін сол тыйындықтардың бәріне шыдауға тұрар еді. Кейде Акерке менің жанарыма қарап, іштей ризашылығын білдіріп, жымиып қояды. Мен де басымды изеймін. Біз сол 1987 жылдың қазанын ешқашан сөз етпейміз. Оның қажеті де жоқ, бәрі айтылған. Бірде Акеркенің ұлы Аман менен, Ерсұлтан аға, сіз шынымен теңіз жаяу әскерінде болдыңыз ба деп сұрады. Я, болдым. Ал ол жақта қорқынышты болды ма? Мен ойланып қалдым. Әскери дайындықтарды, түнгі атыстарды есіме түсірдім. Суық қазан айын, қараңғы көшені, астына жіберіп қойған Шәукенді, мейрамхана алдындағы тас жолда сұлап жатқан Бекболды, еңіреп жылаған Дәулетті және жанары сөніп, тізерлеп тұрған Акеркені көз алдыма келтірдім. Білесің бе, Аман, оқ атылғанда емес, ең қорқыныштысы өзім жақсы көретін адамдарды қорғай алмау. Міне, нағыз қорқыныш осы. Ол ойға шомып, ересек адамша салмақпен басын изеді. Түсіндім, Ерсұлтан аға. Мен оның басынан сипап далаға шықтым. Кеш батып барады. Алма ағашы шарбаққа ұзын көлеңке түсіреді. Үй ішінен туғандарының дауысы, күлкісі, ыдыс аяқтың сыңғыры естіледі. Менің адамым, менің отбасым, менің шаңырағым. Темекімді тұтатып аспанға қарадым. Қара күздің қызғылт аспаны шексіз көрінеді. Мен үйдемін. Ақыры өз шаңырағымдамын. Ең бастысы осы. Тыңдағандарыңызға көптен рахмет.